Құрметті облыс тұрғындары, құрметті жерлестер, өздеріңіз жақсы білесіздер, бүгінгі күні коронавирус бойынша жағдай күрделі. Оған статистикалық деректер дәлел. 2020 жылғы 20 наурыз бен 11 маусым аралығында 1290 жағдай тіркелді. Соңғы мәлімет бойынша тағы 52 адам тіркеліп отыр. Өкінішке орай, осы аралықта облысымыздың 7 тұрғыны қаза тапты. Мен олардың туған туыстарына шын жүректен көңіл айтам. Әрине, науқастарда елеспе аурулар мен жастарына байланысты тәуекелдер болды. Қазіргі уақытта азаматтар санитарлық талаптарды сақтамай жүр. Көптеген ескертулерге қарамастан азаматтар карантиндік қауіпсіздік шараларына немқұрайлы қарауда. Мен осы кезеңде жауапкершілік танытып, өзін және жақындарын барынша сақтаған азаматтарға ризашылығымды білдіремін. Тиісті шараларды қабылдап, санитарлық дәрігерлердің талаптарын сақтау уақыт талабы. Сондай-ақ өз қызметін тоқтата тұруға мәжбүр болған, бірақ осыған қарамастан өзінің бизнесі мен жұмыс орындарын сақтап қалған кәсіпкерлерге шыдамдылығы үшін рахмет айтқым келеді. Көптеген азаматтар үшін бұл күрделі кезең әлі де аяқталмағанын білемін. Уважаемые карагандинцы, вот уже несколько дней во многих регионах страны, в том числе и в нашей области, растет число заболевших коронавирусом. Только за последнюю неделю наши медицинские работники выявили 303 случая, когда заболевание протекало бессимптомно. А за последние сутки в регионе зарегистрировано 52 случая коронавирусной инфекции. Больше всего заболевших в Караганде, Темиртау, Жезказгане, Саране, Каркаралинске. Среди сельских регионов это Щецкий, Бухар-Жирауский, Абайские районы. Если раньше прирост наблюдался в трудовых коллективах, то сейчас чаще всего фиксируется самообращение граждан. К сожалению, большое число зараженных выявляется после проведения семейных мероприятий, таких как юбилеи, дни рождения, поминальные обеды, куда приглашаются большое количество людей. К примеру, в Щецком районе после поминального обеда заразились 21 человек. Это в основном пожилые люди с хроническими заболеваниями. Ситуация, которая складывается сейчас, говорит о том, что люди продолжают нарушать правила самоизоляции, социального дистанцирования и другие санитарные требования. Несмотря на многочисленные предупреждения, многие до сих пор игнорируют карантинные меры безопасности. Согласно требованиям главного государственного санитарного врача республики, если прирост заболеваемости в регионе превысит 7%, то необходимо возобновить карантинные меры. Наша область превысила этот порог. Сейчас эта цифра составляет 7,3%. Поэтому с 13 июня будет принят ряд ограничений. Будет временно огражден периметр карантинных зон по регионам. Это Жезказган, Каркаралинский район, поселок Жарых Щецкого района с установлением вокруг блокпостов. Не менее 70% сотрудников государственных и бюджетных организаций будут переведены на удаленный режим работы, а также будет ограничена по времени работа общественных и торговых объектов. Более подробно о карантинных мерах расскажет на брифинге главный государственный санитарный врач области. Дорогие карагандинцы, очень сложно длительное время находиться в режиме ограничений. Я благодарен вам всем, кто в этот сложный период проявляет сознательность и принимает все меры, чтобы максимально обезопасить себя и своих близких. Хочу сказать спасибо за терпение нашим предпринимателям, которые вынуждены были приостановить свою деятельность, но при этом сохранили бизнес и рабочие места. Знаю, что для многих этот сложный период еще не пройден. Прошу всех жителей региона набраться терпения. Не посещайте места массового скопления людей без особой необходимости. Носите маски, соблюдайте дистанцию и пользуйтесь антисептическими средствами. Только от нас с вами зависит, как скоро мы вернемся к привычному образу жизни. Қымбатты жерлестер, мен барлық аймақ тұрғындарын шыдамдылық танытуға шақырамын. Халық көп жиналған жерлерге қатты қажеттілік болмаса бармаңыздар. Маска киіп, ара қашықтықты сақтаңыздар және антисептикалық құралдарды пайдалану керек. Жақын арада үйреншікті өмір салтына оралуымыз тікелей біздің өзімізге байланысты. Өзіңізді және жақындарыңызды сақтаңыздар.